Құрметті ұстаздар, көрермендер, әдеттегідей мен сіздерге келіскендей енді осы методиканың төртінші нұсқасын салдым. Бұл жердегі 20 сұрақтың барлығының жауабы дұрыс. Барлық жауаптарды жақсылап жаттап алсаңыздар, ол да тиімді болады. Өйткені көзге үйреншікті, құлаққа таныс болып қалады аттаулары. Сол себептен өзім де жаттаған кезде жауаптарын да біраз қайталап отырдым. Жауаптары да есіңде қалғандықтан тез жауап беру, сұраққа тез жауап беруге оңай болады. Сол себепті осы қарамен жазылған дұрыс жауаптарды да қайта-қайта қайталап жүрсеңіздер де есте қалады. Сосын алғашқы берілген сұрағын бір қайталап өтсеңіздер де есте қалады. Мен өзіме осылай тиімді болды. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Аттестациядан 100% өтіп кетіңіздер.